Жаман ұлт жоқ, жаман адам бар. Қазақ пен ұйғыр екеуі де осы Орта Азияда жасаған халық. Ұйғырлардың мекені 6 шаһар, Тұрпанмен қосып есептегенде 7 шаһар. Ал қазақтың жері, қазіргі қазақ жері, қосылған орыстар жаулап алған Қаратау, Сарытау, Омбы, Томбы, Каспийдің, Астарханның айналасы. Абайдың өскен жері, Абайдың жайлаулары, қазақтың жері. Ал Іле, Алтай, Тарбағатай, Буратал, Санжы, Баркөл, Мори, Ақсай қазақтың жері. Ал осы принциптің аясында біз кіммен болса да одақтасуға дайынбыз. Ал егер бұл принципке келіспесең, біз кіммен болса да жауласуға дайынбыз. Аман сау болыңдар, қалың елім, қазағым. Құрметпен, Серікжан Біләшұлы.